Үйіме де, яғни ауылыма да жетіп қалдым. Жанымда мынандай көл. Жаңа жыл келді. Барып көрейікші. Ой. Қаштым мен. Берге, берге, берге. Кім? Маған кетті. Үйде дым да жоқ. Мама папалар ше осы жаққа көшіп келді да. Сосын мені сен осы жақта өзің тұра аласың ба деді да, мен иә деп едім. Сосын өзі заттарын. Бекш. Ей. Тіл, не болды? Не болған? Мен қайдамын, жынды? Жүрсей? Қайда екенсің мен? Бұл сюрприз. Неге куртка киіп алсың сен үстіңе? Ух, ё. Дала суық. Жүрсей, көрсетемін саған. Дала суығы несі? Кеше ғана жаз еді ғой. Көрдің бе? Далада қар жауып тұр. Ё-моё. Қалай ол? Менің үйім мынандай емес қой. Ой, жүр астыға, мен саған бәрін не істеймін, түсіндірем. Бері кел. Опана. Мынаны қара. Мынау новый үй біздің. Ё-моё. Әдемі ме? Мынау мен бұрынғы сатып алған үйімнен әдемі ғой. Жо там түсіндір ал. Бекс. Айта бер ал. Мен түсіме бал ғой. Иә. Аяз ата кілді да кезде ұйықтап жатқан кезде. Потом? Білесің ба, екеуміз ұйықтап қалып едік қой. Иә, сен өз үйіңе кетіп қалдың, мен өзіме кетіп қалдым, иә сосын? Мен өз үйіме кетіп қалдым ба не? Сосын түсіме аяз ата кілді да, сосын менен сұрайды ғой. Не деп? Прикинь, бұл желание айт дейді ғой маған сы. Қой, сосын сен осы дала қыс болсын дедің бе? Мен сосын толдым да, ойланып толдым да. Қыс мезгілін сұлап едім. Жалайды деді да, осындай жерге алып келді екеумізді. Прикинь. Ё-моё, сен қатырасың негізінен, нуб бар ғой. Мен ойлаған жоқпын ғой. Мен бұл сын екен. Мен басында аяз атаға сенбегем. Енді сенетін боламын аяз атаға. Ай, нубас, не істедің сен енді? Не істейміз? Ох ты, мына жерді қара. Үйге тұрсам кәдімгі жып-жылы да. Иә. Неме, камин, мамин бәрі бар екен. Ох ты, мынаны қара, туалет бәрі бар екен мында. Жақсы. Сол кеттік, далаға шығасың ба? Кеттік, жүр. Суық, жап, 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 есік жап. Не болды? Күте тұр. Киініп алса үстіңе. О, киім бар екен аяқта. Киіп алайын. Иә, киініп алса үстіңде. А то жаулайсың, дала суық. О. Ох ты. Әдемі болып тұр, Базар жоқ, әдемі екен. Кән сен, мынау сенің үйің бе? Көк пен көк қой сенің үйің әлі. Иә. Бұл менің үйім. Базар жоқ. Екеуміз көлсі боламыз. Көршіңді ойлап жүреді екенсің сен де. Жақсы ал. Бекс, кеттік жол кіл. Кән, ох ты, құтты болсын үйің. Бұрынғы үйің кіп кішкентай еді. Мынау үйің дәу екен да. Күшті үй ғой енді. Мынаны мына жақта да от бар. Ух ты, сенікі дәу екен менікінен қарағанда. Үйің үлкен ғой. Иә, мынаны. Бекс. Кән, қайда қайда? О, көрді нәрсе. Фуй, қойшы кім? Ну, жүректен айтпашы, таң атпай. Базар жоқ. Мынау сенің комнатаң ба? Иә, мен осы жақта ұйықтаймын. Мына мен болашақ қызым ұйықтайды. Ой, той әйелім ұйықтайды. Ё-моё. Мына киімдерін жинасай, не шашып тастағансың? Ой, жата берсін, сосын жинай саламын ғой. Сол кеттік. Кеттік, есік алдын қарын кірейік енді, мынауың быт-шыт болып отыр енді. Күлемін мен, күсім жетпейді ғой. Сен өзің күлесің. Кеттік, кеттік, үйретемін мен саған. Сен өзің күрейсің ғой, мен күн күреп бер деп айтып жатқан жоқпын. Жүр. Ох ты, мынау неме? Гараж да? Иә, бұл сенің галазың ғой. Ішіне машина ойлаған жоқсың ба маған? Мен ба? Иә. Өй, машина жоқ қой, неге машина айтып қоймайсың? Машина керек деп. Опа. Мынау баня ма, неме мынау? Ойбай. Қаш, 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 қаш. Анау жит. Бекс, ё-май, жарғанат ғой мына жақта. Ё-май, немене ойлағансың? Жарғанатына дейін ойлағансың ба сен? Көршің, жамандық тілемесей. Опа, мінекей мына жақта неме бар екен, мә. Жарғанат деген дос болмады енді осындай қыс мезгілінде. Кеттік. Кірме ол жақта, өлтірмейсің ол. Өз кетіп қалады ғой. Өлтіремін мен ана. Қайтесің, кеттік, қар көрейік те онда. Мейлі, кеттік, қал көрейік. Мына жақта көрейік, жүр, мына жақта неме бар екен? Мен бірінші рет келіп тұрмын да мына қалаға. Опа, мынаны қара. Ғой біздің. Бұл жақтағы адамды танымаймын әйтеуір. Мен сен екеуміз ғана бір-бірімізбен таныспыз болды. Ё-моё, дәу сары әлі кетпепті да? Иә, мына жаққа жол салынып жатқан негізі. Білмеймін, қашан бітілетін. Опа, мына жақта да бірдеңелер салынып жатыр. Біз енді көшіп келген адамбыз ба сонда? Иә, мына жақта банк бар. Ё-моё, биткоин дейсің ғой. Ақша көп қой бұл қалада, білесің ба? Күшті жел негізі ұнады маған. Иә, енді салынып жатыр, бәрі ойдан салынып жатыр, қарашы. Біздің үйіміз қарашы, ё-моё. Әдемі ғой біздің үйіміз. Ну, кеттік. Сенің гаражыңда бірдеңе бар ма? Тракторлар, а? Айта ғой. Маған ренжіген жоқсың ба? Маған ұнап отыр керісінше, мынаны қарасай. Қыстың. Ұнады ма? Конечно, маған ұнап кетті мына жер. Болды ғой, ұнап жатса, мынаны қала, мынаны қала. Мынаны қала. От алмайды ғой мынау. Мынау жүрмей ма? Не болып қалды? Мынауын айтпақшы. Бензин қатқан жоқ па? Жоқ, бензин бал. Бұл соны аккумулятор өліп қалған ғой, соны қайтып істеу керек. Ойбу. Гаражға кіргізіп істемесең, мынау қыс қой дала. Есіп кеткен шығар. Қатып қалған ғой, от алмай. Кеттік. Ну, сен мына кім бірінші қары күреп бітіреді, сол мен тамаққа тойғызам. Если жақсы түсіндің ғой, короче, бар. Аулан барлығын күреп тастайық па? Сен өзің барып күресей? Өз аулаң. Ой, маған бәрібір, мен любой күн істей беремін. Бекс. Базар жоқ. Жердің бәрін қасыпсың ба, жындысың ба? Мен айттым ғой, менде күшім жоқ деп. Көне күшім жоқ, мен. Керісінше күшім бар деп айтады. Күшім бал деп айта ма не? Иә. Мына аулаға ақ қала салайық та біз. Саламыз ба? Иә. Сөйтейік, ақ қала салып. Өзі білесің ба, жақында қыс мезгілі келатыр ғой. Иә, білем. Ой, қыс мезгілі деппін ғой. Қыс қой мынау уже. Жаңа жыл келатыр ғой, білесің ба? Иә, біліп тұрмын ғой, сол итаки қыс қой. Мен солсың ғой, мынаны қала. Басым осыны киіп алғаным көрдің бе басымды? Сен жазда киіп жүргенсің оны. Енді сен Аяз атаға рахмет айт енді сен. Иә, мен ішімнен сезіп жүрдім осы. Жақында жаңа жыл болатын. Иә, мына қарлардың Jingle bell, jingle bell, ай. Болды, қарның бәрін күремей қой енді, жақсы. Осы жер жетеді, просто осы аула әдемі болып тұрса болды ғой. Бәрібір. Ну, қараңғы бат келе жатыр. Үйге барып тарайық. Кеттік, тамақ ішіп алайық бірінші. Қарын ашып кетті, атак бар ғой. Пло. Пло деген сен ба өзі? Жо, мен көршімін ғой. Про басқа біреу шығар. Мынаны қарасай, мына жерде тамақтар бар. Анда алманы алып жібер анда. Мынау анда, анау бекс, бегес. Күте тұр, күте тұр. Бекс. Ау, ей, атпа, жынды ма? Мынаны қала. Мынау андай емес па, креветки ма, мынау не ол мына? Қайдесің бұл неме ғой? Шаян бар ғой, шаян. Сол ғой. Бес маған мен любойын жей беремін ғой, білесің ғой. Жеме, жеме саған, мына жақта ол мұзды, мұз анау. Тісің ауырады ертең. Берке, берге отыр мына жаққа. Тамақ беремін саған. Уа, стейк қой мына, Иә, иә. Ой. Сендей көлсі болғаныма қуанамын мен. Мынаны қара, тортты жері қойып жүрмін, үстелге қоямын деп. Жақсы. Тұра бер. Енді жеп бітіре салшы, сен күштісің ғой сен. Мен тойып тұрмын, мен тәтті жеп, тәтті жегім келіп тұрған жоқ, мен сосын жеймін. Жақсы, енді кеттік, сен үйіңе дейін апарып тастайын. Қараңғы батып кетті ата. Түк кеттік. Ема, сен нуб болып мынандай үйде тұрасың да? Бұрынғы нубиктер керісінше. Біздің ауламыз әдемі, е? Дәу ғой, ё-моё. Ұнайды маған өзіме. Қала. Көк үй, сенікі жасыл үй. Екеуміз көлсіміз. Сенің бұрынғы үйіңде көк болды ғой, Кішкентай ғана. Иә. Қой, нубик, шешініп бар да жат енді сен. Жат деген емес, мен сотка қалаймын. Қазір анау. Түнде қарауға болмайды, білесің бе? Көзің ауырады. Ой, бәрібір. Мен кішкентай кезінен бастап сотка қалаймын ғой. Менде бір Nokia бол, жоқта злан ойнаймын қазір. Кеттім, ұйықтаймын. Жақсы, давай. Бекс, давай. Давай, давай. Сәттілік. Давай. Ертең ұмытпа, Бекс. Ұмытпа. Иә, ұмытпаймын ештеңе. Білесің ғой не екенін, белгіле. Иә. Айт сал не екенін. Ертең ақ қала саламыз, иә? Түмә. Мен пістірмейсің ба, мен әлі кішкентай балақ. Иә, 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 піштіремін ғой. Тез пістір мені. Давай, ұйықта. Давай, давай. Уф, нубик, нубас, тақырбас. Бірінші басына шаш өсіріп алсын да, піштіремін дейді ғой. Шаш бір күн піштірсе жазармыз. Қой, шешінейік. Так. Мыналардың барлығын есейік. Суынайынан бәрін лақтырып тастайық. Қардың бәрін өзімен бірге тасып жүрмін мен. Күректі апарып қою керек еді, бірақ суық. Бір суынай. Күректі ана жаққа қоя салайын. Нубик тамақ ішкен жоқ, жақсы. Қой, жатайық енді. Мына жақтың светін өшіріп тастайын. Мына жақтың, мына жақтың. Ой, өшірейік мынаның бәрін. А то экономика болмай қалады. А мына жақтікі жанып тұра берсін да. Қой, демалайықшы. Қайырлы түн.